12 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илля Аллах. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, қасиетті күні сіздермен тағы да жүздесіп отырмыз. Жаратқан Жаппар иемізге сансыз шүкірлер, мадақтар мен мақтаулар болсын. Бүгінгі біздің студиямыздың құрметті қонағы Мұнайлы аудандық Миғраж мешітінің бас имамы Руслан Баймұқанов ұстазымыз. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Руслан қажы, біз енді бүгін сізбен мына тақырыптың жалпы аты еңбегімен ер сыйлы болғанымен еңбекке баулу, жалпы еңбекқорлық жөнінде әңгіме өрбіткіміз келіп отыр. Енді адамзат баласы жер бетінде пайда болғаннан бері өзінің материалдық рухани қажеттілігін қанағаттандыру үшін еңбек етіп келеді. Еңбек етеміз, өсеміз, оқимыз, оқу аяқтасын жұмыс істейміз. Енді осы мәселеде алдымен асыл дініміз еңбек ету туралы, баланы еңбекке баулу туралы не дейді? Қандай талап, қандай жаңағыдай маңызды ақпарат бар? Бисмиллахиррахманиррахим. Енді бұл асыл дініміз Алла Тағала әуелден адамзатты жаратқаннан кейін екі аяқ, екі қол, екі көз деген сияқты адамды өз еңбегімен табуға Алла Тағала әуелден үйреткен, бейім болып жаратқан. Әлбетте ол дінімізде ол адал еңбек, пайғамбар, бүкіл пайғамбарлардың бәрі адал еңбек жасаған, қой баққан деген сияқты қол өнерлер жасаған, мыс жасаған, адам емдеген секілді әркімнің өзінің еңбегі болған. Әлбетте пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям ол өзі қой баққан. Біздің енді соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям, біз соған өнеге аламыз. Қалай қалған нұқта, бұл еңбек деген нәрсе адамның өзінің адал табысы. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям, бір адам келіп, мен түгім жоқ, еш нәрсем жоқ деген нұқта, үйінде не бар дейді? Бір қазаным бар дейді. Онда алып кел, соны біздің тілмен айтқанда аукцион, аукционға салып сатып, ағаш шауға балта мен жіп алып береді екен. Ағаштер, ағаш жасат, өзің нәпақаңды тап деп. Демек пайғамбардың өзі кез келген уақытта сахабаларына бағыт бағдар беріп отқан, қалай жасау керек екен. Әлбетте адам баласы ол әртүрлі, демек өзінің психологиясы, өзінің мінездері, өзінің әр адамның өзінің икемі бар. Бір адам жазуға, бір адам сызуға, бір адам қара еңбекке күшті деген сияқты, әр адамның өзінің пайғамбарымыз орнына қойып отырған. Мысалға үлкен сахабалар болған, демек олар үлкен еңбекке, аттыларға, әскерлерге әр уақытта соларға қойған. Білу, жазу, сызуға деген сияқты, мысалға Али радиллаху анху өзі жазу сызуды жақсы білген сахабалардың бірі болады. Сол секілді пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям әр адамды өзінің орнына, өзінің еңбегіне қарай бағыттап отырған. Өзінің тұла бойында қасиетіне қарай бейімдеп отырған. Қасиетіне қарай бейімдеп отырған. Енді әлбетте біздің қазір қоғамда ол адамдар өте көп, бірақ біздің қоғамда оңай жұмыс та көп қой қазір. Бірақ адам әр жұмысты істеген уақытта етікші болсаң да ең жақсысы бол. Тігінші болсаң да ең жақсысы бол. Әр жұмыстың ең көркемі бол дейді ғой. Демек адам жұмыс жасаған уақытта әр нәрсені өзінің былай айтқан уақытта шыңына жеткізетіндей, соның жақсы маманы болатынды білген болса, әркім өз маманын жақсы білген болса, демек қоғам, ел түзеледі деген нәрсе бар ғой. Иә. Көп жағдайда уақытта ол бізде қазір енді расында енді жоққа шығармаймыз, керісінше жағдайларда орын алып жатыр ғой. Дипломы бір басқа, істейтін қызметі басқа, өзінің әрекеті бір басқа. Енді Руслан қажы, мынадай сауал туындайды. Біз осы жиі естейміз, Аллаға тәуекел ету керек дейді. Мысалға белгілі бір кәсіпті бастар алдында, болмаса бір жаңа қызметтің тізгінін ұстар алдында Аллаға тәуекел ету, ары қарай Құдай Тағаланың өзі қолдау көрсетеді дейді. Тәуекел ету қаншалықты маңызды сонда? Тәуекел деген Алла Тағала Құран Кәрімде маған тәуекел ет. Тәуекел деген нәрсе пайғамбарымыз айтқандай, Аллаға тәуекел ет, Аллаға түйеңді тұсаула. Тәуекел ету деген нәрсе бір кәсіпті дөңгелете отырып істеп, бұл Аллаға тәуекел еттім деп әрекет қылмау емес, керісінше әрекет ету. Мысалға адамдар таңғы 7-де тұрса, сіз 6-да тұрыңыз. 6-да тұрса, сіз 5-те тұрыңыз. Демек ол тәуекел ету деген нәрсе әр кәсіпті дөңгелеткен уақытта ең жақсысы ол Аллаға тәуекел ет. Тәуекел ету деген нәрсе Алламен саудалас деген нәрсе ғой. Мысалы мына бір Мысыр елінде болған бір кішкентай оқиға, Мысыр елінде жалпы мына кукуруз деп айтады, соны адамдар көп сатады.
Со бир адам алат да, мен сатам, бир Алла Тагалага мен келишим шартка отурам деген экен. Бул болгон окуяга келишим шартка отурам. 3-тен 1-ин Аллага берем деген. Демек 300 теңге тапсам, 100 теңге салланыкы деген го. Сүйтүп бул көбөйгөн, көбөйгөн, көбөйгөн деген Алла менен тәвекелге жеткен. Демек азыр сол элдин, Мысыр элдин атактуу бай патшасы. Мына Аль-Асгар деген университет бар. Мусулмандардын бүкүл окуйтун жери сол жердин бир филиалын карап, булай айтканда демеушүлүк жасап аткан бир адамдардын бирине айналган. Булай айтканда өзүнүн табысын кайрылы жолго садакага жумсоо аркылуу Алла менен саудаласа отуруп, сонун жемисин көргөн. Албетте, Алла Таала Куран көрүндө "Юкрудуллоху кардуна хасана", ким кайсы адам Алла Таала жакшы карыз берген болсо, "Файудахифаху леху", мен аларды арттырып берем дейт. Демек Аллага тәвекел этүү деген го, мына Пайгамбарыбыз Дәүд алейхиссаламга бир ана келет. Ана келип сураган, "Алла Таала зулум ба, әділ ма?" дейт. Сонда Пайгамбарыбыз Дәүд алейхиссалам айткан экен, "Анашым, бул Алла дейди, бизди жараткан. Бул ар убакта адил дейт. Эгер адил болгон болсо дейди, менин өзүмдүн мен жесирмин дейт. Өзүмдүн бала чагамды напагасын тауып отурган оршогум мен жибимди бир көктөн кусуп келди да урлап кетти дейт. Мен калай болун адил деп айтам дейт. Бул залым бой дейт. Сонда Дәүд алейхиссалам айткан экен, "Алла адил, бунун бир хикмети бар" деп. Содан бир аз убакыт өткөндөн кийин кемешилер келет. Кемешилер келип Дәүд алейхиссаламга айткан экен, "Биз Аллага назир кылган садакабыз бар эт, 100 динар. Сону өзүнүн белгилүү бир адамына берсеңиз, биз сону берейик" деп. Сонда болгон жайтты түшүндүрөт, болгон жайтты түшүндүргөн убакта биз кемеде келе жатырбыз, теңиздин ортосунда. Сол убакта катты толкун сокту, катты толкун болду, кемебиз тесилди. Биз дейтин эч нерсе жок. Шарасыздыктан Алла Таала жалбарынып, Алладан сурадык: "Эй Алла Таала, бизди эгер куткарган болсоң, биз 100 динарды сенин жолуна беремиз" деп. Сол убакта көктөн бир кус келип, алгы оршук менен жепти алып келип бизге берди. Оршукту жепти тесикке тыктык. Алла Таала бизди куткарды. Сонда апамызды Дәүд алейхиссалам чакырып туруп айткан экен, "Алла Таала сенин теңиздин ортосундагы ризкни себеңди адал этип бергенге сен калай залым деп айтпакчысың" деген экен. Сол сыяктуу ар бир нерсенин хайыры, тәвекели бар. Демек Алла Таала шынайы тәвекелдик бел болгон болсо, Алла Таала ар бир иштин ал хайырын беретин ал сөзсүз. Түшүнүктүү. Алла ыраазы болсун устаз. Энди казыркы коомдо биз өзү аз күч жумсап көп акча тапкыбыз келет. Кээде бир бауырларыбызды эстеп жатабыз, "Менин жумушум ауыр, болмай жүр" деген секилди. Жалпы бул өмүрдө оңой жумуш барма деген сурак келет кээде ойго. Одан кала берди, бирөө аңсап, бирөө армандап жүргөн кызметке орналасқан адамдар көп узамай чыгып кетип жатат. Onun sebebini sorasan, "Oy, menin minezim ağır, men tik minezdimin, köpçülükmen kelispeymin" dep turaqsız jumıs dep orundan orunğa köçe beret. Al endi jalpı turaqtılıq turalı minezdi özünün bir şekteu bolatın çıqar, bolmasa bir tım jeñil jumıs dep turalı ne aytas? Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mındai keremet bir hadis var. Bul ömirdegi adam özünün orunu bilgen adamdı Allah rahmetsin deydi. Демек адам өз коомдо жүргөндө өз орнун билген абзалыраак. Койшуга барып, малчыга барып бир кәсип дөңгөлөт деп биз айта албайбыз. Онун мүнөзү калыпташкан. Ал демек азыр кенде жеңил жумуш деп айтып жатат, албетте жеңил акча табуудун түрү жолдору өтө көп. Үйдө отуруп акта мына азыр интернет желиси менен, Instagram менен, ғаламтор менен табуудун өтө жолдору көп. Албетте бул энди оңой акча болгон менде энди биздин коомдун азыркы каркын дамып жаткан биздин заманыбыздын бир талаптарынын бири, демек ал да бир болатын дүйнөнүн бири. Бирок дегенмен де албетте бул өмүрдө оңой жумуш жок. Бир нерсенин бул жетиштик менен, бул кыйынчылык менен келетин бул сөзсүз. Албетте биздин коомдо азыр адамдардын психологиясы эгоизм менен бирге катар өсүп жаткан заман. Ар ким өзүн ойлойт, мен байысам, мен дамысам, мен бәринен күчтүү болсам деген көкөректе сондай бир ой бар. Сол себептен бәрі оңай жұмыс іздегісі келеді. Әлбетте ол өмірде оңай жұмыс жоқ, бәрі еңбекпен ғана келетін ғой. Ал мысалға ол Алла Тағала біреуге сол байлықты, мүмкіншілікті береді, біреуге өмір бойы сорлы қылып, анағыдай былай айтқанда қиыншылықпен өмірді береді. Бірақ Алла Тағала оның есесін ана өмірде қайтарады. Біз қаншалықты Алла Тағаладан дұға қылып, "Ей Алла Тағала, маған жұмысыңды бер, берекесін бер, байлығымды арттыр" деп сұрағанмен де Алла Тағала кейбір адамдарға бұл өмірде адамдарға бере бермейді. Өйткені Алла Тағала жаратқан құлын
bizden de sizden de jaksarak bilet. Belki oğan baylıktı, mümkünçlükte bergen bolsa, ol takaparlanıp, Allah dağlığa karşı gelip, başka künel üstlerge tüskütü hmm. Mümkün sol sebepten kabıl bulman dualarda Allah dağlığının alına barğa nokta, Peygamberin hadisi boyunca. Sol adam özünün kabıl bulmağın dualarını körgen uaqtta deydi, ya Rabbim deyip aytat eken, bul ömürde sorağan duamın bäri kabıl bulmağanda bulmağanda qoy deyip aytat eken deydi. Onun sawabı öte ülken, şeksiz sol sebepten Allah dağlı bay kedeydi jaratkan. Biz ondayga jeñil jımsqa albette jeñil akça tabuğa adam bäri biyim. Mana orşa aytqanda halabı deydi o bir jeñildikke. Al sol sebepten biz Allah dağlı kanday mümkinçilik berdi adam sol mümkinçilikmen jürse jaksıraq bolat. Paygamberler koyup aqqan. Al janagday jaa minizim awur көпшілікпен келіспеймін деп сылтау айтып жиі жұмыс ауыстырушы. Әлбетте ол енді ондай адамдар өзінің бір табиғатына, ортасына, бір арғы тегіне байланысты дүниелердің бірі. Бірақ Алла Тағала адамға мінезді береді, сабырлықты береді, көркемділікті беруі мүмкін, бірақ дінді түсінген ота адам онымен қоса көркейтеді, оны күшейтеді. А бірақ мінезім ауыр, анамын сыйыспаймын, мынамен сыйыспаймын деген нәрсе ол енді өзіне зиян келмесе, ол ешкімге зиян келмейді. Өйткені біздің қоғамда, қазіргі қоғамда айттым, игейін, әр кім өзі ойлап жүрген нақты, оған менің де сіздің де еш нәрсеміз кетпейді. Бірақ ол мінезім ауыр деп, ондай жұмыстан қаша берсе, әлбетте ол ешкім ондайды жақтырмайды. Қазір сол себептен жұмыс жасайтын ақылды данышпан жігіттер болған болса, әлбетте қоғамға, елге де адамның мен ойлаймын, ішінде мақсат болмаса, шынайылық болмаса, Алла Тағала осы отбасымды асыраймын, адал еңбек табамын, қандай мінезім болса да соған көнем деген өзінде сондай бір орысша айтқан ұқта настрой дейді, сондай болмаса ол өте қиын екен. Қазір көп уақытта бәрі оңайша ақша тапқысы келгендіктен андай жұмысқа барып, мінезім андай, мінезім андай деген сияқты үйде тұрып тапқысы келетін ол енді біздің қоғамда өте көп. Түсінікті. Түсінікті. Енді осы тақырыпқа қатысты өткенде бір ағамыздың сұхбатын естідік. Ол айтады, қазіргі жастар шүкір деген сөзді орынсыз қолданады дейді. Оның себебін сұрағанда былай дейді. Тепсе темір үзетін қажырлы қайратты келбеті де айбатты азаматтар аз айлыққа жұмыс істеп соны шүкір етеді. Мысалы, бірі күзетші, бірі жүргізуші, енді бірі көлік жуушы. Осындай кезде алып азаматтардан артық күш салып, ізденіп басқа да бір жұмыстың ретін қарастырмай, сол азды көпті ақшаны шүкір етіп қабылдап, жай ғана отыру дұрыс емес дейді. Енді осы жерде шүкір деген сөз түсіндіре кетейік, жалпылама енді мысалға 20-дағы жігіт көлік жуушы болып жүрсе, болмаса жаңадай бір жүк тасымалдаушы болып жүрсе, бірақ оның ары қарай оқыса, тоқыса, одан да мол мүмкіндіктер күтіп тұрған бәлкім. Сондай да болуы мүмкін ғой енді. Әлбетте. Енді мына шүкір деген сөз Алла Тағала Құранда ашкуру, зікрет Алла Тағала шүкір ет. Мен шүкір еткенде мен арттырам дейді. Шүкір деген нәрсе банақ енді қоғамда айтып атады, мысалы қайраты бар, қажарлы күші бар, мүмкіншілігі бар, бірақ ол көшені тазалап жүр, машина жуып жүр, бір жеңіл желпі болмайтын бір жұмыс жасап жүр дейді. Yeah. А енді былай қарасаң, біздің мемлекетіміздің тазалығы өте маңызды. А біздің көзі тұрған мекеннің таза болуы, неше түрлі вирустардан, неше түрлі аурулардан, қоқыстардан таза болып тұр, ол біздің қоғамымызға, өсіп кеткен ұрпағымызға өте маңызды. Сол себептен біз сондай қазақ болайық, түкірмейтін, қағазды тастамайтын, қоқысты, ласты шашып кетпейтіндей. Ал мысалы біздің қоғамымызда қазір тазашылар бар, болмаса жас балдар, жас қыздар да жүр. А бірақ мен өзім ойым, оларға біз үлкен рахмет айту керек. Өз қоғамға үлес қосып жатқан адамдардың бірі. Ал жас балдар бар, көлікте де жүріп, мойкада жұмыс жасайтын. А олар біздің көлігімізді тазалап жүрген адамдардың бірі. Ол да өз нәпақасын тауып жатыр. Ал шүкір деген нәрсе, шүкір етсең сол табысыңды Алла Тағала берекесін береді. Сіз айына 50 мың, 60 мың тапсаңыз да Алла Тағала соның берекесін береді. Береке деген нәрсе сіздің шығыныңыз аз болады, балаңыз ауырмайды, ешкім қақпайды, ешкім еш нәрсе жасамайды деген екен. Сол үшін біз кіріспен бірге садақамызды беріп отырсақ, әлбетте оның берекесі, оның шүкірі болады екен. Мына бір отбасында бір ер жігіт өзінің отбасын ертемен тұрып тамағын беріп, бала шағасына шай бірге ішіп, әйелімен қоштасып айтқан екен, жақсы мен жұмысқа кеттім деп. Сонда жұмысқа таң атпай шығып бара жатырса, алдынан бір қария шығады. Қолын созып тұрып, балам нан деген екен. Сонда қалтасына қолын салып, нанға жететін тиын беріп жатырса,
әлгі шал айтатқан, балам нан деп айтқан екен. Сонда жарайды деп нан пісіретін науайханаларды іздеп тұрып, нанды алып беріп, нанға жетерлікке тағы тыйым беріп қолына берсе, әлгі шал дейді, нан деп сұраған адам дейді, жүрегі басқа адаммен басқаша болып маған айтты дейді. Сен бір бәледен құтылдың деп. Сонда еш нәрсе аңғарған жоқпын, жақсы деп кете бердім дейді. Біраз уақыт өткеннен кейін әйелім қоңырау шалды дейді, баламызды машина қағып кетті деп. Бірақ ол тірі қалды дейді. Сонда әлгі шалдың айтқан сөзі бірден есіме түсті дейді. Мен егер сол садақамды бермеген уақытта мен балам мүмкін өмірден озып кетер еді, бәлкім мүгедек болып қалар еді. Бірақ Алла Тағала оны аман сақтап қалды дейді. Айтқанда садақа жа шаңыраққа келетін бәлені қайтарады деген келіп тұр ғой. Сол сөйттен береке деген нәрсе, шүкір деген нәрсе соған әкелетін негіздер жолдардың бірі. Қанша миллиондап тапсаң да берекесі болмаса ол өмір жетпейді. Өмір Алла Тағала сонда жүректі қылады, аш жеткізбейді. Демек, ол бере алмаймыз. Жоқ болса бере алмайды, болмаса көре алмайды деген сияқты біз сондайға дейін жетіп қаламыз. Түсінікті. Енді жаңағы ағамыздың әңгімесі түп төркіні былай айтқанда ізденбеу, оқымау. Мысалы кейбіріміз бір мамандықты алып алып болды, сонымен осымен өмір бойы өтемін деп. Қазір енді заман деген күн санап дамып, өсіп, жаңа мамандықтар шығып, тіпті технология күннен күнге дамып жатыр ғой. Осындай сәтте бәсекеге қабілеттілік, жастардың неғұрлым осы технология ден қойса деген оймен келіп тұр ғой. Енді жаңағыдай енді жа белгілі бір дәрежесіне сай қызмет етіп, шүкір етіп жүргендер бар. Тағы бір топ жас өкілдері бар. Бұл әкесі мен анасының, атасы мен әжесін тапқан барынша жұмсап, солардың былай айтқанда ақысын былай айтқанда жеп, өзі жұмсап жүрген азаматтар. Оларға не дей аламыз? Енді әкешесі сонша жыл бойы күндемей түндемей еңбек етті, ата әжесі бар тапқан соның аузына салып бағып қақты. Ал ол бала бүгінгі таңда өзі барынша еңбек етуге тырыспайды, дегенмен әлі күнге дейін сол әке мен шешенің арқасында күн көріп келеді. Ондайларға қандай ескерту айтуға болады? Ондайларға әлбетте енді ол біздің қоғамымыздың бір кемшілігі деп айтсақ болады. Өйткені біздің қоғамда өте көп ерлердің жұмыс жасамайтыны, баланың үйленіп, бала шағасын асырайтын жасқа да келіп тұрса да өзінің әке шешесін қолына қарайтын ұлдар өте көп. Енді қалай қалғандықта да оны әке шешесі бірінші кінәлі деп айта аламыз. Өйткені сол еңбекке баулаған жоқ, алып берген нәрсені бұл еңбекпен келетінін түсіндіріп отырса, бұл еңбек екен, жұмыс жасау керек екен, қиыншылық екен, біздің кезімізде осындай болды деген нәрселерді оларға мысал ретінде, ескерту ретінде айтып отырса, әлбетте бала ондайға бара қоймас деп ойлаймыз. Әлбетте біздің қоғамда мына интернет дамыған, біз виртуалды реал нөмірмен өмір сүретін адамбыз. Демек виртуал нөмірде бәрі күшті болып көрінеді. Адамның көпшілігі, жастардың көбі виртуал нөмірге кіріп кеткен, соткіден қолдары түспейді. Демек маған самолетпен ұшу қиын, маған керек емес. Мен соткіден самолетті қарап ұшып саяхаттап келе алуға маған өте ыңғайлы, үйде жатып деген сияқты. Сол сияқты адамның қазына виртуал нөмірден де пайдадан тауға, жұмыстан да тауға, бірақ адам көпшілігі бір оңайлыққа кетіп қалғандықтан балалар өте салғырт, өте еңбекке деген, жұмысқа деген бір ынтасы жоқ, бір ыңғайы жоқ деп айтады ғой бізде. Мына айтатын едім мен, кішкентай балалар да қазір құлап та өлмейді, құласа бір жерге шығып кетеді деп. Иә, жалпы осы сөзіңіз аузыңызда. Жалпы баланы біздің асыл дінімізде қандай ереже бар? Мысалы, неше жастан еңбекке баулу керек? Бізде бір өзіміздің жаңа ұлттық тәрбиемізде қалыптасқан ғой, ол заңмен де қорғалады. Мысалы, бала 18 жасқа дейін әкешесінің қолында болады. Олар бағат, қағат, өсіреді, білім береді, кейін 18-ге толғаннан кейін жайлап аттандырады деген. Осы 18 жыл ішінде тым еркелік кететін секілді кейбір азаматтар. Соның нәтижесінде 18-ге толған, ары қарай 19-ға жеткен баланы тәрбиелеп, оны еңбекке баулу сол шақта өзі еңбек етіп нан табу қиынға соғатын сияқты. Сондықтан осы кезде енді жалпы ата ананың аузына қарамай неше жастан бастап еңбек ету керек? Енді ол исламда белгілі бір мөлшері жоқ баланың еңбек ету жасын. Әлбетте ақылысы тоқтаса, жұмысқа деген өзінің икем болып жатса, оны жасауға рұқсат етілген. Кез келген нұқта, ол біздің қоғамда да солай. Қазақстанның заңы бойынша 18-ге толғанға дейін жұмыс жасауға болмайды дегенмен де, адам қысылған уақытта, қиын жағдай, жұмыс керек, ақша керек болған уақытта, енді ол жасап жатыр. Ол қалай қылған уақытта, ол заңдылық, ол болады адамда.
Her kim özünün ata kasibimen aynalışkısı келет. Бирөөлөр банадан, бирөөдөн көрүп соган жүргүсү келет деген сыякты. Бир устаз шакирттерин жинеп айткан экен, мен силерге актан караны үйрөттүм, ажыраткыздым, жаксы не жаман экен айттым. Энди ар ким өзүнүн ата кәсибимен айналсын деп. Содан балдар үйлөрүнө барып, бир бала үйүнө барып, мамасын сурайт экен, мама мен аким не менен айналсын деп. Устазыбыз айтты, ата кәсибин айналс, бирок онун адил бул жана такволук кыл деп. Маған сүйдеп айтты. Мен соны жасауым керек деп. Сонда мамасы айтқан екен, қоя сал әкең өмірден өтті, ол не қыласын, Алланы рахымына бөлесін, Алла оны кешірсін деп. Қоярдан қоймай сұрап алса, мамасы айтқан екен, сенің әкең дейді, қарақшы болды. Ұры. Содан бала жақсы мен ата кәсіппен айналсам деп, қарақшылықты үйренеді. Оқиды, қай уақытта шығу керек, қай уақытта бару керек, қалай ұрлау керек деген сияқты. Әбден дайын болғаннан кейін мен осы қарақшылықпен айналсайын, бұл ата кәсіп деп шығады ғой. Көршісіне барайын десе, көршіні ұрламай қойын, көрші тұрмыз ғой, ертең қияметте Алланан да сұраларымыз дейді. Ал жақсы деп келесіне өтсе, келесі жетім екен, пайғамбарымыз айтты, жетімнің нанын жемеңдер, жетімді қорламаңдар. Пайғамбарымыз айтты, жетім менің қасында болады, оған да мен түсе алмаймын деп кетіп. Әрмен қарай жүрсе, әрмен қарай бір байдың үйі тұрады екен. Не болса да осыны ұрлай, не қылғанда осыны бір тындырайын істе деп. Содан кіріп, өзінің үйіндегідей жүріп, ана бай екеңнің бүкіл заттарын шығарып, дүниелерін алып, тауып алады. Сонда әлгі жігіт айтады, не қылғанда мен тақуалық қылайын, Алладан қорқайын, ол алмастан бұрын бәрін санайын дейді. Бәрін санап болып жатырса, азан шақырып болыпты. Қой, онда не намаз оқылайын, не қылғанда сосын бітірерім деп. Намаз оқыпға дәрет алып жатса, бай азанның даусына оянып кетіпті. Сонда әлгі бай қорқып, бұлғым деген, сен кімсін, сен кімсін деп сұраса, айтады дейді, мен ұрымын деп айтады дейді. Ұры болсаң алып кетпедің бе, бәрін кетіп қалмадың ба десе, жоқ, мен ұрымын, сен дәретін ал, бірге намаз оқиық деп айтады дейді. Анау бай екен қорқып, артына дірілдеп әйтеуір оқып қалып болғаннан кейін, айтады екен, бай еке, мен ұрымын, бірақ мен ұстазым айтты, әділ бол, тақуалық жаса деп айтты дейді. Ол сонда бай еке түсінбеген екен. Сонда әлгі баланың айтқаны ғой, бай еке дейді, мен сенің бүкіл дүниеңді санадым дейді. Сен 6 жыл зекет бермеген екенсің, сен зекетінді бер деп айтады. Сонда әлгі байеке бұл баланың шынайлығын, тақуалығын түсінген байеке өзінің әйелін шақырып айтады дейді, біздің жалғыз қызымыз бар, осы қызымызды соған ұсынайық деп. Сонда айтқан екен, мен саған қызымды бердім, зекетімді бердім, және де менің есепшім болып жұмысқа кел деген екен. Сол сияқты әркім ата кәсіпті дұрыстан тақуалықпен, тазалықпен жасай білген болса, Алла оның берекесін береді екен, қандай жұмыс болса да. Бұл енді бір мысал ғой. Иә, әрине, өмірден болған бір мысал. Енді соңғы сауал. Кейде тәжірибесіз, қажетті білімсіз бола тұра бір үлкен қызметті үлкен жауапкершілікті мойнына алатын адамдар бар. Енді ол бәлкім билікке, бәлкім байлыққа, бәлкім атаққа құмарлықтан болар. Бірақ оның ертең болашақта зардабы тиюі мүмкін бе? Өзіне қоршаған ортасына. Әлбетте, пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям хадисі келгенде, қиямет жақындаған уақытта орынсыз адамдар өзінің орнына отырады дейді ғой. Мына біреу қасапшы, депутат болып, депутат қасапшы болып былай айтқанда. Солай сияқты ғой. Мысалға, сварщиктер әкім болады деген сияқты, әкімдер анау болады деген сияқты. Сол себептен ол қоғамның заңдылығы солай. Демек, қазір біздің қоғамымызда ондайлар өте көп. Әлбетте, ол зардап өте көп, біздің көзіміз көріп жатыр. Мына медицина саласын қараңыз, тағы басқа саланы қараңыз. Өзінің жұмыстан салғырт болғаннан кейін ғана адамның ауру болып емдей алмай басқа шетелдерге кетіп, біздің қазақтарымыз емделіп жатқан сөзсіз ол бар өзің қоғамымызда. Әркім өзінің кәсібін орнына отырған болса, ол жақсырақ. А бірақ ет қызумен, қызуғандылықпен бағанағыдай таныс тамыр арқылы отырады, әлбетте отырмаймыз демейміз, отырсын, бірақ ертең бүкіл қоғамға, елге зиян тигізіп алатын ол сөзсіз. Ол ертең өзі қайнайтынын білмейді ғой. Өзі қайнайтынын білмейді екен. Сол себептен шама келгенше әркім өз орнына отырса ғана жақсы болады деген екен. Әлбетте, ол біздің қоғам бар, ол заңдылық, демек ондай болады. Бірақ оның зияны біздің ұрпағымызға, болашағымызға өте зиян. Ертең өсіп жатқан ұрпағымыз соны көргенде, ол сол нәрсені жасайды. Әке баласына айтқандай, әке баласына айтып, ала жіпті аттама, қара жіпті баспа, ешкім қақысына кірме десе, баласы айтады, әке, айтқан нәрсені сен жасамаса мен істемеймін деп. Дұрыс. Сосын біз
өзіміз айтып, өзіміз үлгі болған болсақ, әлбетте еліміз, қоғамымыз, өсіп жатқан ұрпағымыз тура жолда, тура істе, туралықта жүретін болса сөзсіз. Түсінікті. Алла разы болсын, Руслан ұстаз. Бүгінгі еңбек ету турасында жақсы сұхбат болды. Қадірлі көрермен, осымен айтарымыз тәмам. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Жұмадан жұмаға аман есен жетейік. Аллаху акбар, Аллаху акбар.